Аймақта тағы бір оқушыдан коронавирус анықталды. Оқу жылы басталғаннан бері өңірде 12 оқушы ауруға шалдыққан. Қазір сыныптар карантинге жабылы, оқушылар қашықтықтан білім алуға көшті. Павлодар қаласының мектептерінің бірінде екінші сынып оқушысынан коронавирус анықталды. Ол соңғы рет 30 қыркүйек күні сабаққа барған. Өзін нашар сезінген соң дәрігерге жүгініпті. Оның ішінде тағы да контактный 14 бала бар. Және де 3 мұғалім сабақ берген. Олар қазіргі таңда карантинде. Анализдер алынды. Қазір анализдер зерттеуде. Оқу жылы басталғаннан бері өңірде 12 оқушыдан коронавирус анықталды. Шарбақты ауданында 5, Павлодар қаласында 6 және Ақсуда 1 оқушы ауруға шалдыққан. Науқастарда симптом белгілері байқалмайды. Жағдайлары жақсы деп бағалануда. Олармен байланыста болған адамдар үй карантиніне жіберілді. Айта кетейік, қазіргі таңда аймақтағы 5 сынып карантинге жабылды. Сонымен қатар коронавирустың екінші толқыны басталған жағдайда облыс ауруханаларының дайындығы тексеріліп жатыр. Жаңа модульді инфекциялық госпитальде қараша-желтоқсан айларында дайын болуы тиіс. На сегодняшний день 210 у нас есть. Қазіргі таңда облыста 210 өкпені жасанды желдету құрылғысы бар. Тағы 142 құрылғы сатып алынды. Жалпы 352 құрылғы. Наурыз айында бұдан 2 есе аз болған еді. Бүгінгі күнге дейін Павлодар облысында 3955 адамнан коронавирус анықталған. 3777 адам індеттен жазылып шықты. Қазіргі таңда 282 науқас стационарда ем қабылдап жатыр. Айыл Мұрахмұжанова, Ерлан Умашев, ЕРТС ақпарат.